Ал Қазақстандағы масалардың ішінде біздің елге жат қауіпті ауруларды тасымалдайтындары жоқ екен. Бүгін бас санитарлық дәрігер Жандарбек Бекшин алматылық қыз Тайландқа барып, денге безгегін жұқтырып келді деген ақпаратқа қатысты осындай түсініктеме берді. Маманың айтуынша, денге індетін таратушы масаның сырт пішіні біздегі тұқымдастардан бөлек. Ол жәндіктің сирағы мен арқасындағы жолақтары бар. Мұндай қансорғыштар Африка, Шығыс Азия мен тропикалық елдерді мекендейді. Кейінгі кездері Украина, Беларусь, Ресей сияқты мемлекеттерден де кей жерлерінде кездесе бастаған. Көбінесе біздің азаматтарымыз, азаматшыларымыз қазір Таиланд, Вьетнам, Сингапур, Малайзия елдеріне шығыватыр көптеген. Сол елдерде денге жұқпалы аурудың мыңдаған жағдайы тіркеліп жатыр. 30-40 мыңдар жыл сайын тіркеледі. Сондай-ақ бас санитарлық дәрігер шырының ортасында қышқыл құйылғандай елде дүрліктірген сусын жөнінде де мәлімет бере кетті. Ресейдегі үш адамның аузы күйгені туралы дерек тіркеле салысымен тиісті шаралар қолға алыныпты.